Қайрат Құлжамжаров әңгімесін құқық қорғау жүйесіне енгізілген өзгерістер жайынан бастады. Қайта қаралған жүйе ұсталғандар санын 8,4 мыңнан 5,8 мыңға, яғни 3 есеге азайтқан. Ал қамауға алынғандар саны 6 мыңнан 4 мыңға дейін төмендеген. Жиында бас прокурор Қазақстанда қылмыстық процесс ізгілендіру заңына сәйкес темір тордың ар жағындағы бірнеше мың азаматтың бостандыққа шығуы мүмкін деді. Олардың арасында ауыр қылмыс жасағандар да бар. Қылмыстардың 260 құрамы бойынша қоғамдық жұмыспен бас бостандығынан шектеу енгізілуде. Айыппұл көлемі төмендетіліп, 36 құрам бойынша бас бостандығын шектеу мерзімі азайтылуда. Ауыр қылмыстар бойынша жауапқа тартудың ескіру мерзімі 5 жылға қысқартылып отыр. Жалпы бұл 5 мыңға жуық сотталған азаматты бостандыққа шығаруға мүмкіндік береді. Алқа отырысында бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдары академияның жұмысы да сөз болды. Жақында ғана сонда ректор болып тағайындалған Ерғали Мирзадинов оқу ордасындағы қызметкерлердің кәсіби дайындығын тексеру қажеттігін алға тартты. Себебі мамандардың ауысуы жиілеп кеткен. 3 жылдың ішінде аталған көрсеткіш 60% құраған. Еңбек тәртібі де осал, деді ректор. Әрбір екінші қызметкер 1 жыл ішінде 10 рет еңбекке жарамсыз деген сылтаумен жұмысқа келмейді. Тіпті академияда 3 жыл жұмыс істесе де кіретін есікті білмейтін қызметкерлер де бар, деді басшы. Академияда оқу бағдарламалары практикамен мүлдем үйлеспейді. Ішінде теориядан басқа ештеңе жоқ. Мен өзім нақты мысалдарға негізделген оқу бағдарламасын көрген емеспін. Ашығын айту керек, көбісі академияға ешбір дайындықсыз келеді. Кей кезде адамның жұмыс істеп жүрген саласы оқу бағдарламасымен сәйкеспейді. Демек академияға бос жүрген қызметкерді жібере салады. Маған келетін қызметкерлердің көбісі академияға ауыстыруды сұрайды. Содан қатты күдіктене бастадым. Әрине, адам көп талап қойылмайтын жерге барғысы келеді. Сосын ол жақта жалақы жақсы, еңбек өтілінде жақсы санайды. Сондықтан бүгінгі мәселе дер кезінде көтеріліп отыр. Қожамжаров жақында ғана тағайындалған әскери прокурор Дастан Сартаевқа да біршама тапсырма берді. Әсіресе мемлекеттің қаржысына әскери тауарларды сатып алу кезінде ұрланбауын, әскерде әлімжеттікке қарсы шараларды қатаң бақылауға алуды тапсырды. Ал жалпылай алғанда әскери саладағы қылмыс 28%-ға төмендеген. Прокурорлар жүргізген тексеру нәтижесінде қарулы күштердегі қылмыс саны 28%, әкімшілік құқық бұзушылықтар 45%, әскерилердің өлімі 24%, жарақаттану 16%-ға төмендетілді. Қадағалау актілері арқылы өтемақы, тұрғын үй және коммуналдық қамтамасыз етуге қатысты 7000 әскери қызметшінің әлеуметтік құқығы қалпына келтірілді. Бұл бағыт стратегиялық маңызды, өйткені заңдылықтың жай-күйі мемлекеттің әскери қауіпсіздігі мен қорғанысына байланысты. Сондай ақ ведомство зиянды және еңбек жағдайы қауіпті кәсіпорындарда 27 мың заң бұзушылықтың орын алғанын анықтаған. Олар еңбек заңнамасының өндірістік нормалардың санитарлық, эпидемиологиялық және өрт қауіпсіздігіне қатысты екен. Нұржан Садырбай, Ерсұлтан Қозыбағаров, Алматы телеарнасы, Астанадан.